Коронавирус пандемиясы дендеп тұр. Дәрігер мамандар халықты вакцина салуға шақыруда. Дегенмен қарапайым халықтың көкейінде сан сауал туындайды. Бірі ойланбастан екпе салғызса, екіншісін күмән бойлайды. Осы орайда кімге екпе алуға болады және кімге болмайды? Вакцина қандай ауруларды қоздырып жіберу мүмкін деген сұрақ туындайды. Ең алдымен вакцина салдыруға болмайтын көрсетілімдер қатарына мамандар мыналарды жатқызады. Вакцинацияны немесе осыған ұқсас компоненттері бар вакцинаның қандайда бір компонентіне аса сезімталдық. Анамнезінде ауыр аллергиялық реакциялар бар. Жіті инфекциялық және созылмалы инфекциялық емес аурулары. Созылмалы аурулардың өршуі жүктілік жасы 18-ге толмаған тұлғаларға. Дәрігерлер иммунитетті тежейтін препараттарды қабылдайтын адамдарға да коронавирустық инфекцияға қарсы вакцина салған қауіпті деп отыр. Бұл санаттағы аурулар аз емес. Сол себепті вакцина салардың алдында дәрігерден кеңес алған жөн. Өңірде бүгінгі таңда вакцинациялаудың бірнеше пункті бар. Тұрғындардың уақытын үнемдеу үшін жылжымалы пункттерді ұйымдастырылған. Қазіргі таңда қалалық емханадағы егу пункті тұрғындарды қарқынды вакцинациялап жатқандар қатарында. Вакцина салдырам деушілердің ыңғайына орай емхана алдындағы жеке ғимарат арнайы осы шараға негізделіп ұйымдастырылған. В данный момент в наличии имеется первый компонент вакцина «Спутник». Қазіргі уақытта бізде «Спутник V» вакцинасының бірінші және екінші компоненттері, «Коронавак», «Казвак» вакциналарының екінші компоненті бар. Сондай қытайлық «Верасел» екпесі келіп түсті. Бұл вакцинада екі компонентті. Барлық вакциналар өздерінің ережелеріне сай, температуралары мен оларды тасымалдау шарттары қатаң сақталады деп отыр мекеме өкілі. Қаламызда вакцинациялау таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін жүргізіледі. Вакцина қабылдап өзімізді және жақындарымызды індеттен қорғайық.